Сәлеметсіздер ме, құрметті Исатай Тайманов атындағы номері 27 орта мектебінің ұстаздар қауымы! Сіздердің бүгін келіп жеткен төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерге дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға бақыт және де ең бастысы, жұмыстарыңызға үлкен табыс тілейміз. Ұстаз болу – жүректің батырлығы, ұстаз болу – сезімнің ақындығы, ұстаз болу – мінездің күншуағы, азбайтұғын адамның алтындығы. Ұстаздар – тыншымайтын еңбеккерлер, жемісті жерге емес, елге еккендер. Адамзат ұрпақтарын тәрбиелеп, зердесін болашақтың зерлеткендер. Сіздің бүгінгі күн құшақтары гүлге толсын, дендерінің саулығы мықты болсын. Білімімен суарған шәкірттерін, төл мереке, ұстаздар, құтты болсын! Шәкірттеріне аса мейірімді, сөзіне берік, шыншыл мінезді, батыр жүректі, ерен еңбекшіл, асыл ойлы, пейілі кең ұстаздар, сіздерді бүгінгі төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Ұстаз, әрқашанда ел ертеңі үшін тер төгіп келесіз. Сіздің әр ісіңіз көпке өнеге. Сіздің әр тілегіңіз жарқын болашаққа жол ашады. Әр сөзіңіз бізді қанаттандырады. Сіздің әр шәкірт сіз жеткен биіктерге ұмтылады. Әр ұстаз сізге қарап бой түзейді. Әр күніңіз жеңісті, әр бастамаңыз жемісті болсын. Сіздің әр ойыңыз арманға жетелейді. Сіз көптің ішінде дарасыз. Құрметті ұстаздар, келіп жеткен төл мерекелеріңіз құтты болсын!